Қорғаныс министрлігі спорт комитетінің Алматыдағы базасында Қазақстан Республикасы Қарулы күштерінің әскери қызметшілері және күштік құрылымдар арасында Әскер барысы іріктеу турнирі өтуде. Бұл турнирдің нәтижесі бойынша бірінші, екінші орынға ие болған спортшылар Қазақстан барысы турниріне жолдамаға ие болады. Қазағым, батыр бабам, қайсар елім менің, дархан далам, ағалым менің. Ассалаумағалейкум! Мен Байкамбуров Марат, Орталық армия спорт клубының аға лейтенанты. Бүгінгі өткен Әскер барысының жеңімпаз атандым. Қарсыластар оңай болған жоқ, барлығы тыңғылықты дайындалып келген. Және де 18 қазан күні өтетін Қазақстан барысының қарулы күштерінің атынан өнер көрсетіп, намысымызды қорғаймыз. Батыр енді жығылмаған күрескенде.